Мұнайлы ауданында сазгер ұстаз Жеңісбай Тәуірбаевтың шығармашылық кеші өтті. Күйдің күміс көбірі атты рухани мәдени шарада өнер иесінің еңбегі сөз болды. Күйшілік өнерді жанына сергеткен азамат туралы келесі бейне сюжетті. Жеңісбай Тәуірбаев ұлттық консерваторияның түлегі. Оқу ордасында Қаршыға Ахмедияров класынан білім алып, сыбызғышы мен домбырашы мамандығын меңгеріп шыққан. Содан бері күй өнерін кейінгі ұрпаққа дәріптеп келеді. Шәкір тәрбиелеп те жүр. Өйткені ол әке жолын қуған перзент. Жеңісбай Тәуірбаев 20-ға жуық шығарманың авторы, талантты сазгер. Репертуарындағы «Қуанышым бөбегім», «Асық», «Маржан дария», «Көк мойнақ», «Аманат», «Ана тұлғау» сияқты күйлердің әрқайсында бір тарих бар. Ол шығармашылық жолындағы ізденісінде өңірге белгілі мәдениет саласының мамандарынан тәлім алған. Солардың бірі Айтберген Жаңбыршы. Ол осыдан 30 жыл бұрын жас маманға Маңғыстау күйлерін үйреткен. Жеңіс інімізді 95 жылдан білемін деп тұрмын ғой. Бұл інім алғашы осы консерваторияны 7 жыл оқып, Қаршыға Ахмедияровтың класынан бітірді. Қазір енді өзі үлкен сазгер болды. Күй зерттеуші, өзі Қонан орыс жолды деген аталарының күйлерін осы біраз зерттеп, нотаға түсіріп, қазір енді бүкіл қазаққа таратып жүр. Көптеген 20 шақты күй шығарған бұл жігіт. Үлкен енді Жеңіске табыс тілейміз, жеміс тілейміз. Тек осындай несі арта берсін абыройы. Кеште жас өрен, балауса, қоңыр домбырашылар ансамблі өнер көрсетті. Сахна төріне Жеңісбай Аманжанұлын музыкалық жоғары оқу орны қабырғасынан білетін жандарда көтерілді. Қос шектен күй күмбірлетіп, көрерменді рухани сусындатты. Бірге оқыдық, бірнанды бөлісіп жеген күндеріміз болды. Себебі сол заманда бір қиыншылық, таршылық заман болды. Студент кезінен бастап ол ноталарды, керек шығармаларды жинақтап, әртүрлі басқа халықтардың аспаптарында жинап, сондай керемет несі болды, қасиеті болды. Ұстаз үшін енді ең үлкен мәртебе шәкірті озған жақсы өзінен. Сол себепті өте қуаныштымыз, керемет көптеген шәкірт тәрбиелеген екен, неше түрлі республикалық байқауларының жеңімпаздары екен. Өте қуаныштымын, әлде де алда үлкен жетістіктер тілеймін. Асыл мұраны көпке насихаттаған күйшінің артынан жас өрендер еріп келеді. Олар түрлі деңгейдегі байқаулардың жүлдегері атанып жүр. Мөлдір Батырбай, Саламат Аумырнов, Тидар.